бәріне сәлем. Бүгін біз мақ қосылған пирог жасаймыз. Ол үшін алдымен жұмыртқаға қант қосып миксерлеп аламыз. Артынан сары май мен сүтті қосып тағы да миксерлейміз. Енді ұн мен разрыхлительді електен өткізіп, артынан мақ қосып, осындай қою масса шыққанша араластырамыз. Енді қалыпты майлап, осы массаны құйып, 200 градуста 30-35 минут пісіреміз. Бетіне қант ұнтағын сеуіп, столға бере берсек болады. Ас болсын.